Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары болып тағайындала салысымен бірден ірі көлемде пара алды деген айыппен ұсталған Әсет Шаяхметов сотталды. Сот шенеунікті 12 жылға бас бостандығын айыруға үкім кесті. Ал бар болғаны 33 жастағы шенеунік параны қалай алған және ірі көлемдегі қаражатты қай қызметте жүргенде жымқырғанын Самал Қабышева баяндайды. 2008 жылғы Toyota Land Cruiser, 2006 жылғы және 2013 жылғы Toyota Camry көліктері. Жалпы құны 13 миллион теңгеден астам қаржыға бағаланған бұл көліктердің барлығы Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары болған Әсет Шаяхметовке таза жолмен емес, пара жолмен келген екен. Сондай-ақ қылмыстық жолмен келген үй, жер барлығы сот шешімімен тәркіленді. Әсет Шаяхметовке қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 366 бабы 4 бөлігі, 218 бабының 3 бөлім 1 тармақшасымен 12 жылға бас бостандығынан айырылу туралы жаза тағайындалды. 32 томнан тұрған сот материалына сәйкес Әсет Шаяхметов ірі көлемдегі параны 2014 жылдың 1990 айынан бастап алғаны белгілі болды. Аса ірі көлемде пара алды және қылмыстық жолмен келген мүлікті заңдастырды деп айыпталған шенеунік қала әкімінің орынбасары қызметін небәрі 14 күн ғана атқарған еді. Ал ол бұл лауазымға дейін Талдықорған қаласының құрылыс бөлім басшысының қызметін атқарған. Бармақ басты көз қыстының қылмыстық жолы, яғни ірі көлемде паралы әрекеттерін Әсет Шаяхметов дәл осы құрылыс бөлім басқарған кезде жүзеге асырған. Енді 33 жастағы бұрынғы шенеунік жазасын қатаң режимдегі түзеу мекемесінде өтейтін болады. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлинов, Информбюро, Талдықорған.